ашып әріптаныған кешегі бүлдіршіндердің бүгінде алтын ұядан түлеп шығар сәті жақын. 10 жыл бойы бір партада отырып білім алған түлектер әлден мектеп бітіру кешіне қызу дайындықты бастап кеткен. Бойжеткендер көздің жауын алатын кешкі көйлектерге көз жүгіртсе, ер балалар мерекелік киім үлгісін іздеуге кіріскен. Мектеп бітіруші түлектерге арнап тіпті дүкен қожайындары көйлектерді бір тәулікке жалға беретін әдісті де енгізіпті. Мұндай қызметтің құны 3000 теңгеден 10000 теңгеге дейін. Сондай-ақ сәнгерлер биылғы түлектердің көйлек таңдаудағы талғамының өзгергенін айтады. В этом году у девушек совершенно другое направление. Они хотели быть нежными, воздушными, летящими. Қыздардың көбі бұл кеште бір емес екі бірдей көйлек дайындайды. Бұдан өзге шаш үлгісі, бет бояуы тағы бар. Әсемдік пен сұлулық үшін дәл осы күні бойжеткендер қаржын даянып қалмақ емес. Мейлінше қымбат сән салонына жазылып, бұл іспен шебердің айналысқанын қалайды. Такая прическа стоит 5000. Вот. Почему я хочу тебе такую прическу сделать? Потому что у тебя волосы длинные и хочется их показать. Келесі кезек кеш өтетін орында. Түлектер дастарханды дәмхана немесе асханада емес, қаладағы ең қымбат мейрамханаларда ғана жаюды сәнге айналдырған қашан. Бұл дәстүр биыл да сақталмақ. Сұрақ сол мейрамханаларға тапсырыс бір жыл бұрын беріледі екен. Қожайындар тіпті келесі жылдың мектеп бітірушілерінің тапсырысын қабылдап қойған. Бір оқушыға шақталған мәзірдің құны 6500-7000 теңге. Бұл дегеніңіз үйлену немесе меритойларға лайықталған бағамен бірдей деген сөз. 7000 теңгенің ішіне 4 түрлі салат, 5 түрлі салқындатылған ас пен 5 түрлі ыстық тамақ ұсынылады. Сондай-ақ асты жалпыға бірдей етіп те жеке адамға да алуға болады. Мынау миллиондаған теңгені қажет ететін мейрамхана емес, мектеп асханасы. Есесіне Каспи тобын арнайы шақыртып, жанды дауыстағы әуенге билеп жүр. 5 мүшесі бар топтың қаржысы да аз болмайтыны белгілі. Мынауда мектеп бітірушілердің кеші қазақ эстрадасындағы танымал әншілер көрінбейді. Тек Қайрат Нұртастың әнін қосқан жас түлектер ғана ортада. Ал қаланың орталық көшелерімен біз мұндалап жиіткейтін қымбат көліктер ұлдардың еншісінде. Сағатына ақша жинайтын соңғы маркалы шетелдің темір тұлпарларына мектеп бітірушілер соңғы қоңырау күні отыруға асығады. Дәл сондай асыққан түлектердің жалғалған алтын түстес Мерседес, Кадиллактар мен Лексустарын арнайы рейд жүргізген полицейлер Шымкентте ұстап, айыппұл тұрағына қойған. Бірақ жол ережелерін бұзды деп нөмірлер алынып, өздері тиелініп әкеткен бұл көліктерге қоштасу кешінде тағы да тапсырыс дайын. Лимузиндердің деңгейіне қарай бағасы да әртүрлі. Мөлшермен сағатына 250 доллардан бастап 450 долларға жетеді. Арасында түлектерге деген жеңілдікпен сағатына 15 000 теңгелігі де бар. Лимузинов не хватает. Қалада лимузин жетпей талас болмау үшін әр мектепке сағатпен бөліп беріп жатырмыз. Лимузин көрген жоқпыз, лимузинді Алматыға келіп көрдік қой. Әнші актриса қыздарыңыз Айгүл Иманбаеваның мектеп бітіру кеші толықтай есінде қалмапты. Есесіне жақында ғана мектеп бітіргендеріне 20 жыл толуына орай өткен кеште оқу формасын киіп, сыныптастарымен кездескен соң қайта оқушы болғым келді дейді. Қызыл белгі алғаннан кейін есімде қалады ғой. Жаны таза, жүрек таза, сен Айгүл деп қойып араласатын шынайы дос ол класстастар. Балалық шағы бірге өткен достардың ортасыстық. Дегенмен сол ортамен қоштасу кешіне қыруар қаржы жинап, қымбат көйлек киіп бара алмайтын түлектер де жоқ емес. Алматы облысының Еңбекшіқазақ ауылында тұратын Меруерт қиялындағы армандағы көйлегінің сызбасын қағазға түсіреді. Өзіне ғана белгілі көйлегін сатып алғысы келеді. Қызын қатарынан қалдырмау үшін ауылдағы атана да қорадағы малын сатып азынаулақ ақша жинап қойыпты. Жақсы, өзіме ұнаған көйлектер 60 мыңнан көрдік. Уже біз көбінесе екі көйлектен кеміз, бір көйлегін алып қойдым. Әне оны бір бағанды саттық, осы әрбірі жағы көйлегі бар жиналғанаға вечерна дегенде осын ойдың ақшасына деп соны сақтап отырмыз. Сонымен шамамен бір мектеп бітіруші түлектің киіміне, шаш үлгісімен бояуына, автошеру мен дастарханына ғана 150 мыңнан 200 мың теңгеге дейін кетеді. Оқу жылы аяқталмас бұрын облыстағы білім басқармасындағылар лимузин жалданбасын, мейрамханада дастархан жайылмасын деген қатаң тыйымды биыл да салған. Бірақ мерекелік кешті атап өту заң тұрғысынан тоқтатылмағандықтан тіпті министрдің өзі де бұл тұста шарасыз. Мектеп бітірушілер мен ата-аналар өздері шешеді деп ойлаймын. Министрлік тарапынан ешқандай өзгерістер көзделіп отырған жоқ.
балалық шақтың есінен қытқан аяулы ортамен қоштасу кешін өткізуге ешкім түбегілі тыйым сала қоймас дегенмен, жүздеген мың теңгеге лимузин жалдап, қымбат мейрамханаларда дастархан жаюға кез келген ата-ананың қалтасы көтермейтінін ескерген жөн болар. Ең бастысы, тиісті органдар мектеппен қоштасу салтанатында балалардың қауіпсіздік шарасын күшейтсе болғаны.